Now I found you. Now I found you. And now my prayers been answered. Now I found you. Why did it take so 안녕하세요. сіздерге Роуз. бүгін бізде аватарка 2018 жылы жасалған NCT U Baby Don't Stop альбомындағы, мысалы, Тэйон мен Тэн екеуінің фото тизерлеріндегі фото суреттермен жасалған. Мен аватаркаға разнообразие қосқым келді, себебі бізде бәрі одинаково болып кетті. Соңғы кезде менде аватарка тек BTS тобымен ғана. Менде идея бар, сол идеяны орындағым келеді, бірақ пока ол идеяға менде вдохновение жоқ. Ол идеяны ұйымдастыру үшін мен басқа да топтармен аватарка жасап, оларды сатпақшымын. Олар кәдімгі тапсырыс қабылдағаннан қарағанда қымбаттырақ болады кішкене, но қатты қымбат болмайды. Сондықтан мен өзім ұнатқан фотолармен аватарка жасауды шештім. Сіздер менің новыйдан жасаған аватаркамды көрген болсаңыздар, менің группамда сонумен жасалған. Мен сол топты енді қайтадан жаңғыртпақшымын. Ол жерде қазір тыныштық. Аватарканың тапсырыстары қабылданып жатыр, бірақ тек қана BTS тобымен, басқа топтарда тек C тобы ғана, а так разнообразие жоқ. Сол BTS аватаркалары. Stop, baby, don't stop. Момчузима, baby, don't stop. Февральда 2018 жылы 26 февраль күні жасалған екен. Менде бүкіл видеолар сақталған. Сондықтан да мен бір аптада новый аватарка, бір аптада бұрынғы кезде жасалған аватарка. Бұл кезде менде идея көп болды, және де вдохновение болды. Біз еще разнообразный группалармен жасадық аватаркаларды. Сондықтан да маған өте қызық болды. Қазіргі уақытта менде тек BTS қана болғандықтан маған кішкене қиынырақ, өйткені одно и то же фотолармен аватарка жасау, вы же знаете, это не весело. И почти көп топтар маған BTS пен аватарка жасатады. Сондықтан да бұл өте қиын мен үшін. NCT U осы өлең тыңдап көріңіздер, өте керемет, және клипі да және босс деген заглавка болды ғой деймін осы альбомда. Каждое воскресенье сайын видео жіберем деп айтқан едім, бірақ осы воскресенье менде қол босамады. Сондықтан да бүгін понедельник күні если үлгерсем, мен шығарам. Және маған бұның PSD-сін тауып алу керек. Мен бұның фотосын тауып алдым Mail.ru-дағы облакодан тауып алдым. Диск сияқты облако дей ма, қалай айтады соны орысша. Менде ол кезде 2018 жылы менде ник көп ауысты дегенде, басында менде by Rose болды, одан кейін Rose 98 болды. Ал қазір ең тұрақты болған ол Rosie Ground. Сіздер білесіздер, Rosie Ground. Ол кезде идея менде көп болды, сондықтан да бұрынғы аватаркаларға қарап отырып, мен қазіргі аватаркаларды әдемірек жасауға тырысамын. Бұрынғы кезде обложка бізде басқа размерде болған болатын, ол өте ұзын, әрі кішілеу болған. Сол кездегі маған обложкалар өте қатты ұнайтын. Сіздер видеоның соңында оның обложкасын көре аласыздар, және аватаркасын да көре аласыздар. Бұрынғы бандикам менде ноутбугымның экраны өте кішкентай болған екен. Сол кезде мен осы новый ноутбукқа қойып монтировать еткен кезде оның размерінің кішкентай екенін байқадым. Негізі бұны мен бұрын Инстаграмға 1 минуттық видеомен салатын. Қазір оны мен салып жүрген жоқпын, себебі ол уже бос уақыт кетіру сияқты болып қалды, және де аватаркаларым бұрынғыдай қызық емес болып қалды. Сондықтан да мен оны салуды қойдым, бәрін архивқа лақтырып жібердім. Но бұл нені уақытша шығартуға болады деген ойдамын. Осылай аватаркаларды енді мен бұрынғы стиліме қарап, сол бұрынғы стилімнен қайталауға тырысатын шығармын, себебі мен сол стилімді қазір жоғалтып алдым. Және басқа да идеямды іске асыра аламын деген ойдамын. Оны ары қарай ойланып көремін және жасап та көремін, себебі аватарка жасап
жасаймын деген ой бөлек, жасаған кезде дизайн ойлап табу бөлек өте соңғы кезде маған дизайн ойлап табу өте қиын. Білмедім неге екенін. Может быть, мен фотошоптан шаршадым. Жұмыс жерде де фотошоп, үйде де фотошоп. Бірақ фотошопсыз мен өмір сүре алмайды екенмін. Это понятное дело. Сіздермен бірге болған Роуз. Сіздерге ұнады деген үміттемін. Комментарий, лайк күтемін, подписка күтемін. Менімен бірге соңына дейін видеоны көргендеріңізге рахмет. Аньян. You and me with the skate girl tonight. I'm walking around in the circle of life, doing the things I know, walking the same ways 100 times with